Өңірдің тәртіп сақшылары браконьер республикалық жедел алдын алу шарасы аясында 475 заң бұзушыны ұстады. Олар заңсыз заң, балық, құс аулап ағаштарды аяусыз отаған. Бүгінде 452 браконьерге жалпы сомасы 1 300 000 теңгенің айыппұл салынды. Тағы 16-сының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Соның екеуі әлемде сирек кездесетін Артемия Салинаның басқаша айтқанда шаян тәрізді құрттардың цистасын рұқсатсыз жинап, арзан бағаға өткізіп жүрген. Оларды қандай жаза күтіп тұрғанын тілшіміз білді. Өңірдің тәртіп сақшылары 42 айының ортасы мен қарашаның басында браконьер республикалық жедел алдын алу шарасын өткізді. Рейд аясында ішкі істер департаментінің қызметкерлері облыс аумағында табиғатты қорғау заңнамасын бұзудың 475 фактісін анықтады. Ал 340 адам аңшылық жасау шартын сақтамаған. На территории Северо-Казахстанской области. Сараптама көрсеткенде, құқық бұзушылықтардың дені өздеріне рұқсат етілген құстарды артығымен атып алып жатады. Сонымен қатар ауланғандарын жолдамада белгілемейді. Бұндай заң бұзушылық жасаған тұлғаға қатысты әкімшілік жаза тағайындалып, 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бұдан басқа балық аулау тәртібін бұзған үшін 81 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тағы 11 тұрғын ағаш пен шіліктерді рұқсатсыз кескен. Сондай ақ 24 солтүстік қазақстандық балық аулағаны және балық аулау ережелерін 15 азаматтық қызметтік қаруды оның патрондарын сатып алу, сақтау, пайдалану немесе тасымалдау қағидаларын бұзған үшін жауапкершілікке тартылатын болады. Табиғатты қорғау заңнамасын бұзған үшін 452 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып, тағы 16-сына қылмыстық іс қозғалды. Соның екеуі балық және балық ресурсын заңсыз аулауға байланысты. Уәлиханов ауданында полицейлер Тілеусай ауылы тұрғынының ауласынан Артемий Салинова ұқсайтын өзіне тәнісі бар қоңыр түсті құмтәрі зат салынған 9 қап тапты. Артемия Салинаны жинауға және сақтауға оның еш құжаттары болмаған. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Оның азаматтың кінәлісі дәлелденсе, ол 75 тәулікке қамауға алынуы мүмкін, немесе оған 600 мың теңге айыппұл салынуы мүмкін. Жалпы тәркіленген заттың жалпы салмағы 345 килограммды құрайды. Алынған зат сараптамаға жіберілді. Артемия Салина әлемде өте сирек кездесетін құрттардың бір түрі. Және ол экологиялық таза тұзды көлдерді ғана мекендейді. Әдетте шаян тәрізді құрттарды аквариум балықтары мен су қоймаларын жағалайтын құстар қорек етеді. Егер омыртқасыз организмдердің саны азайса, суда жүзетін құстар құрып кетуі мүмкін. Соңғы жылдары желбезек аяқты шаяндардың биологиялық материалынан Қытай мен Ресейдің ғалымдары теріні нәрлендіретін косметика мен адамдағы белсіздікті емдейтін дәріні жасап шығарған. Әлі де болса әлем ғалымдары Артемия Салинаны үлкен қызығушылықпен зерттеп жатыр. Тек біз ғана қолда бар алтынның бағасын күні бүгінге дейін білмей келеміз. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.